welcome to our English lesson. Today's lesson is about people I know, lesson 2, and also we will talking about family members. Сәлем балалар, бүгінгі ағылшын сабағына қош келдіңдер. Бүгінгі біздің сабағымыз people I know, яғни алдыңғы сабақта бастаған тақырыбымызды ары қарай жалғастыратын боламыз, және де отбасы мүшелері жайлы сөздерді еске түсіретін боламыз. First of all, look at this family tree. Ең алдымен бұл жерде берілген отбасы ағашы деп аударылатын суретке қарайық. Family деген отбасы, tree деген ағаш. Бұл жерде біз әр отбасыдағы мүшелерді көріп тұрмыз. Бірінші біз ағылшын тілінде me деген мен деп аударылады. Одан кейін brother, mother, father and sister. Бұл жерде ең бірінші father деген кім еді? Біз есімізге түсіреміз. Father деген бізде әке, оқылу бірге жазылған, есімізге түсіреміз. Next, mother, ана, sister, әпке, brother, аға, and me. Me деген мен деп айтылады екен. Бұл жердегі оқылуын бірге оқып, мына сөздерді есімізге түсіреміз. Next, look at these two pictures. Бұл жерде берілген екі суретке қараймыз, және астында берілген сөйлемді менімен бірге оқуға тырысамыз. She is my sister. Ол менің апайым. Бұл жерде суретте қыз баланы көріп тұрмыз, иә? She is my sister. Sister деген біз жаңа айттық, апке немесе апайым деп аударылады екен. Next. He is my brother. Ол менің ағам. Бұл жерде brother деген аға деп аударылады дегенбіз. Бұл жерде біз суретте ұл баланы көріп тұрмыз. Енді мына жердегі бір ерекшелікке қарайық. Бірінші сөйлемде неге she деп бастадық, ал екінші сөйлемде неліктен біз he деп бастадық? Себебі ағылшын тілінде she дегеніміз ол деп аударылады, бірақ та ол қыз балаға айтқанда қолданылады. She деген сөз тек қыз балаға айтқанда ғана қолданылады екен. Келесі he деген сөз сәйкесінше ұл балаға айтқанда қолданылады. Бұл екі сөзде all деп аударылады. Бірақ та he деген сөз бізде тек ұлдарға ғана айтылады. She деген тек қыз балаларға ғана айтылады екен. Next. Have got, has got. Бұл біз ережені алдыңғы сабақтарда өткен болатынбыз. Тағы да бір рет есімізге түсіреміз, себебі біз бүгінгі тапсырмаларда оларды кездестіреді екенбіз. Бірінші бұл жерде берілген суретке қарайық. I have got brown eyes. Менің көздерім қоңыр. Немесе have got деген біз алдында айтқанымыз менде бар деп аударылады. Менде қоңыр көздер бар деген сөйлем, бірақ оны біз қазақ тілінде менің көздерім қоңыр деп айтады екенбіз. Және де астында тура сол сөйлемді көріп тұрмыз, бірақ та қысқартылған түрі I have got деген сөз I've got деп қысқартылып айтылады екен. I've got brown eyes. Менің көздерім қоңыр. Аудармасы өзгермейді, тек бұл жерде сөздер қысқартылып жазылады екен. Next. He has got brown eyes. Оның көздері қоңыр. Сәйкесінше has got деген сөз бізде қысқартылып he's got brown eyes. Оның көздері қоңыр деген сөйлем шығады екен. Бұл жерде бірінші сөйлемде біз неліктен I have деп айттық, екінші сөйлемде неліктен he has деді. Себебі балалар, жаңағы айтқан she және he тек has got пен ғана қолданылады. Ал I, мен, сен дегендер бізде үнемі have got деген сөзбен қолданылады екен. Есімізге сақтап аламыз. Now let's to see your tasks from online мектеп. Енді онлайн мектеп порталындағы берілген тапсырмамызды қарап шығайық. Бірінші бізде сабаққа шолу. Сенің білетінің people I know тақырыбы бойынша жаңа сөздер мен сөз тіркестері. Және де сенің меңгеретінің отбасы мүшелерін ағылшын тілінде сипаттау. Next, видео түсіндіру. Келесі бізде видеоны басып, тағы бір рет көрсеңдер болады. Task 1, бірінші тапсырма. Look and choose. Қара және дұрыс жауапты таңда. Look at these two pictures and choose. Бұл жердегі екі суретке қарап, астында берілген екі сөйлемнің біреуін таңдаймыз. She is my sister or he is my sister. Next, task 2, екінші тапсырма. Listen and choose the correct picture. Тыңда және сәйкес келетін суретті таңда. Here you can see the audio. She's got long hair. He's got long hair.
You should to find where is the picture with long hair. Long hair деген бізде қалай аударылушы еді? Hair деген сөзді есімізге түсіреміз. Одан кейін жауапты береді екенбіз. Next, task 3, үшінші тапсырма. Listen and choose. Тыңда және таңда. She's got blue eyes. She's got long hair. She's got blue eyes. You should to find where is there blue. Және де екінші сөйлемде he's got. She's got blue eyes. She's got long hair. She's got long hair деді. Long деген сөзді тауып, мына жерге жабыстырады екенбіз. Next, task 4, төртінші тапсырма. Listen and choose. Тыңда және таңда. Бұл жердегі тапсырмалардың барлығы балалар бізде тыңдалымға берілген екен. Сендер бұл жердегі тыңдалымды тыңдап отырып, астында берілген мына 4 сөздерді керекті жерге жабыстырып шығасыңдар. Task 5, бесінші тапсырма. Read the text and choose the best option to fill the gap. Мәтінді оқы және сөздерді орнына қой. Бұл жерде сендерге қысқаша мәтін берілген. Сендер мына екі сөйлемге керекті сөздерді жабыстыруларын қажет. Ол үшін мына текстті мұқият оқимыз. Келесі бізде сабақ қорытындысы. Lesson result. Click finish and take your marks. Аяқтау батырмасын басып, өз балымызды аламыз. Good luck!